кеш жарық. Дүйсенбіге келіп түскен ақпарат легімен танысып болыңыздар. Қазір көретіндеріңіз. Қаладан ауылға барамын деген мамандарға төленетін өтемақы өседі. Қосылған қаржы күнкөріске жетеме. Ал жастардың тұрғын үй мәселесі қалай шешілмек? Негізгі талаптардың бірі? Жалпы жас мамандарды ақшамен ауылда ұстай аламыз ба? Англияға ағылған қазақтар. Ұлыбританияда құлпынай теруге кеткен қазақстандықтар саны 5000-ға жетті. Бұл нені білдіреді? Қара жұмысты таңдаған отандастарымыз шынымен де көп қаражат тауып жүр ме? Алматыдағы автотұрақтардың құны өседі, бұған не себеп? Парковкалар бар жағдай бойынша тегін болған дұрыс деп ойлаймын. Сағатына 100 теңге төлейтін жүргізушілер енді тұрақ үшін қанша теңге береді? Ал тегін абонементті кімдер ала алады? Апаттан сақтандыру, үкімет халықты табиғи апаттан қорғауға бағытталған заң жобасын әзірлейтін болды ма? Сақтандырудың бұл түрі міндеттелеме? Елімізде қаладан ауылға жұмыс істеуге баратын мамандарға берілетін төлем сомасы көбейтілмек. Ұлттық экономика министрлігі бағдарламаға өзгертулер енгізіп, жаңа жобаны қоғам талқысына шығарды. Жаңашылдыққа сәйкес мамандарға берілетін қаражат 369 мың теңгеге көтеріледі. Сондай-ақ тұрғын үй алуға берілетін қаржы да ұлғайған. Аудан орталықтарына баратын қызметкерлер 0,1%-бен 9 миллионнан астам теңге, ауылда еңбек ететіндер 7 миллион теңгеге несие рәсімдей алады. Жалпы 2009 жылдан бері жүзеге асып келе жатқан бағдарламаға дәрігерлер, мұғалімдер, әлеуметтік көмек қызметкерлері, мәдениет пен спорт мамандары мен ауыл шаруашылығы қызметкерлері қатыса алады. Петропавл тұрғыны Бекзат Асқар ауыл шаруашылығы саласында қызмет еткісі келеді. Сол себепті агроном мамандығын таңдаған екен. Қазір университетте білім алып жатқан студент болашақта ауылда еңбек етпек. Мен Манаш Қозыбаев атындағы университетте оқимын. Қазіргі таңда үшінші курсты аяқтап жатырмын. Қазіргі жастар көбісі ауылға барғысы келмейді. Ал мен ауылда жұмыс істейтін боламын. Себебі мамандығым агроном бойынша, агрономия саласы бойынша сол ауылда жұмыс істеуге ниеттімін. Биылдан бастап ауылда жұмыс тегісі келетін жас мамандарға берілетін төлем сомасы 365 мың теңгеге дейін көтеріледі. Және қоғам талқысына салынған өзгертулерге сәйкес ұстаздар, дәрігерлер, ауыл шаруашылығы мамандары 0,1% мөлшерімен тұрғын үйге несие рәсімдей алады. Оның мөлшері 9 миллион 230 мың теңгеге дейін жетеді. Бұл жаңашылдық ауылға жас мамандар тарту үшін жасалып отыр, дейді Ұлттық экономика министрлігінің өкілдері. Негізгі талаптардың бірі бұл бюджеттік кредит бергендегі соңғы 2 жылда, яғни кредит қызмет алушының 90 күннен асқан берешегінің болмауы қажет. Яғни мерзімінен кешіктіріп өтеген кредиттері болмауы қажет. Сонымен қатар бұндай әлеуметтік қолдау шараларына ие болған маман өзіне осы ауылдық елді мекенде 3 жыл жұмыс жасауға міндеттеме алады. Алайда әлеуметтанушы Айжан Базарханқызы тиісті төлемді ұлғайту мәселені түпкілікті шешпейді, дейді. Себебі 2009 жылы басталған бағдарлама нәтижесін әлі бермеген. Диплом алған түлектердің дені ауылға барғысы келмейтінін айтады. Маманның сөзінше алдымен елді мекендегі инфрақұрылымды дамыту керек, жастарға жағдай жасау маңызды. Но одна из причин, да, почему... Жас мамандардың ауылға көшуге асықпауының бір себебі урбанизация. Яғни жастарды ауылға тарту үшін қызықтыру керек. Бос уақытын өткізетін орындар көпте башылу керек. Интернет, су, газдың болмауы да кересерін тегізет. Сол себепті ең алдымен инфрақұрылымды дамытпай, бәрі бекер болады. Әлеуметтанушының пікірінше дипломмен ауылға баратын жас мамандардың дені қалаға қайтуға тырысады, сол үшін түрлі қулыққа барады. Ал амалын таппаған жастар міндеттемесін орындаған соң қалаға асығады. Сондықтан проблеманың себебімен емес салдарымен күресу қажет, дейді маман. Руслан Жасұланұлы, Азамат Елубаев, Информбюро. Қазақстанда жылу мен газдың жалпыға бірдей тарифі енгізілмек. Ұлттық экономика министрлігінің хабарлауынша, бұдан былай тұтынушыларды төлеу қабілетіне қарай топқа бөлу деген болмайды. Қарапайым халық заңды тұлғалармен және бюджеттік ұйымдармен бірдей төлейді. Өйткені қазір тұтынушылар үшін белгіленген тариф арасында айтарлықтай айырмашылық бар, соның салдарынан ауыртпалықтың бәрі заңды тұлғалар мен ұйымдарға түсіп жатыр, дейді ведомстволағылар. Сондықтан 2031 жылға дейін еліміздің барлық аймағында жылудың жалпыға бірдей тарифін белгілеу көзделіп отыр. Ал биыл Алматы қаласы мен Қызылорда облысында газ ақысы теңестірілмек.
әр өңірде өсім әртүрлі болады. Неге десеңіз, табиғи монополия субъекті өз өтінімінің беруіне байланысты, растайтын құжаттармен қалай дәлелдей алатына байланысты тарифтің деңгейі де белгіленетін болады. Бұл жерде атап өтетін жай, тарифтердің өзгеруі әрдайым жариятын долларымен қамтамасыз етіледі. Одан бөлек электронды форматта база монополис порталы арқылы беріледі. Яғни кез келген тұтынушы, кез келген азамат ол жаққа кіріп, ол растайтын құжаттарды тексере алады. Қолма-қол ақша ұстамайтындардың шығыны көп. Өйткені олар сауда саттықты тек банк қосымшасы мен карта арқылы жасағандықтан қаражаттың құнын сезбейді. Осылайша оны есепсіз жұмсай береді. 17 мемлекеттегі елдің табысы мен шығысын зерттеген австралиялық ғалымдар осындай мәлімдеме жасады. Олардың пайымынша, қазір екінің бірі электронды ақшаны тұрақты қолданғанмен көбі орынды әрі есеппен жаратуды білмейді. Бірақ уақыт өте келе үйренеді. Ал отандық қаржыгерлер қолма-қол ақшаның маңызы жоғалмау керек деген пікір білдірді. Айтуларынша, негізгі шығындарға кететін қаражатты есепшоттан гөрі әмиянда жинаған тиімдірек. Когда человек тратит наличные, адам қолма-қол ақшаны басқаша құртады. Қолмен ұстаған соң оның құнын сезеді. Көп жерде жұмсағысы келмейді. Ал электронды ақша көбіне жай сандар, жалпы сома сияқты ғана көрінеді. Сондықтан белгілі бір мөлшерде қолма-қол ақша ұстауға жет. Мысалы, несе төлейтін қаражатты қолма-қол жинаған абзал. Бұл есеп жүргізуге мүмкіндік береді. Сосын біздің елде ақшаны несеге беруді қиындатуға жет. Қазір банктен қарыз алу жеңіл. Соған орай адамдар да қаражаттың құнын сезе бермейді. Елімізде баспананы апаттан міндетті сақтандыру енгізіледі. Үкімет халықты табиғи апаттан қорғауға бағытталған тиісті заң жобасын әзірлеу туралы шешім қабылдады. Енді онымен қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі айналысатын болады. Ашық ақпарат көздеріне сүйенсек, биылғы су тасқынынан кейін ерікті сақтандыру бірден 77%-ға өскен. Астана көш бастап тұр, ал Алматыда бұл көрсеткіш 15%-ден аспайды. Өңірлерде тіпті 1%-ға да жетпейді. Айта кетейік, бұдан бұрын сенатор Бибігүл Жексенбай халықтың дені сақтандыру тетіктерінен хабарсыз екенін айтып, премьер-министрге депутаттық сауал жолдаған болатын. Ұлыбританияға қара жұмысқа кеткен отандастарымыздың саны 5000-ға жетті. Бұл көрсеткіш былтырғы жылмен салыстырғанда 2 есеге көп. Қазақстандықтар Англияда жеміс-жидек теру немесе жүк тасу сияқты ауыр жұмыстарға шалданады. Жалпы биыл шетелде жұмыс істейтін қазақстандықтардың саны 200 мыңға жуықтаған екен. Өзге елде табыс көлемі қандай, расымен де маусымдық жұмыс үшін қыруар қаражат тауып жүр ме? Жырақта еңбек етіп жүрген қазақстандықтармен өңірдегі әріптесім тілдескен еді. Мынандай жұмыс склад, мынандай. Мына жерден товар келеді, осында 5 конвейер бар. Тараз қаласының тұрғыны Данияр Күлшебеков Англияға биыл барған, қазір қоймада жүк таситын техниканы жүргізеді. Айтуынша, елде құрылысшы болып жұмыс істегенде табысы аз, әрі тұрақсыз болған. Сондықтан 39 жастағы отбасылы азамат, балаларымды елде қалдырып, екі қолға бір күрек табу үшін шетел асуға мәжбүр болдым дейді. Қазақстанмен салыстырғанда шамамен бір 4-5 есе артық қой табысы. Енді сағатпен есептеледі, 11,5 фунттай. Сағатына 10-12 сағаттан жұмыс істейміз ғой. 60 мың теңге шығып тұрады күніне орташа жобамен. График бияқты тұрақты емес. Мысалы, бір апта таңғы 6-тан түскі 4-ке дейін жұмыс істеу мүмкінсіз. Бірақ өзге елде табыс табу үшін ауа райының ыстық суығына да уақытқа да қарамай жұмыс істеуге тура келеді екен. Ал Еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігінің мәліметінше, қазір шекара асып нәпақасын тауып жүрген отандастарымыздың саны 194 мыңға жеткен. Көбі көршілес Ресейде жұмыс істейді екен. Одан бөлек отандастарымыз Оңтүстік Корея, Польша, Англия, Германия елдерінде ауыр жұмысқа жалданып жүр. Ал сарапшылар жұмысқа қабілетті жастардың шетелге ағылуы ел экономикасына кері әсерін тигізеді деп отыр. Шетелге шығатын жастарды бір тоқтатудың бәрі бір мәселелер, ол енді әлеуметтік лифт деп айтады ғой, осындай термин бар да, әлеуметтік лифт. Мысалға олар жұмыс тауып, пәтер алып, мүмкіншілік жағдай жақсы қылса, ол жастар қалады. Сонда әлеуметтік жағдайлары болып, жұмыс жағынан зарплата жақсы болып, олар әлеуметтік жағдайды біз шешетін болсақ,
олар шетелге бармайды деп ойлаймын. Олар оған қоса көпшіліктің шетелге кетуі маман тапшылығына да әкеп соғады. Себебі Қазақстанда бос жұмыс орындары да жетерлік, ал кез келген жұмысқа күш-жігер жететін азаматтарды елде қалдырудың жалғыз амалы халықтың табысын арттыру дейді мамандар. Жалпы оңтүстік Кореяға заңсыз барып тер төгетін жастарымыз да азаймай тұр. Осы олқылықтың орнын толтыру үшін жауапты министрлік Корей еліне жұмысқа барғысы келетіндерді дайындайтын арнайы оқыту орталықтарын ашқан болатын. Абай Нұржанұлы, Бақыт Ахметов, Информбюро. Елімізде онкологиялық дертке шалдыққан науқастардың еміне бөлінетін қаражат 20%-ға қысқарды. Денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері үнемдеген ақша қаржыландыру жетпейтін өзге салаларға бөлінетінін айтады. Бірақ мәжіліс депутаты Асхат Аймағамбетов пен қатерлі ісікке шалдыққан науқастар бұл шешімге түбегейлі қарсы. Елімізде онкологияға шалдыққан науқастардың еміне бөлінетін бюджет 20%-ға қысқарды. Денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері бұл шешімді қымбатшылықпен байланыстырды. Оған қоса қаражатты оңтайлы пайдалану көзделген деп отыр. Бірақ ақша мәселесі медициналық көмектің сапасы мен қол жетімділігіне әсер етпейді деп сендірді. Как вы знаете, был утвержден комплексный план. Онкологиялық диспансерлерде тексеру жүргізілді. Біз тарифтерді тым жоғары бағалағанын көрдік. Бұған байланысты денсаулық сақтау министрлігінің алқасы базалық мөлшерлемені 20% төмендету туралы шешім қабылдады. Біз шоттардағы қомақты ақша қалдығының бар екенін анықтадық. Біздің міндетіміз барлығына қол жетімді медициналық көмек беру. Асхат Аймағамбетов министрліктің бұл шешімін сынға алды. Мәжіліс депутаты қатерлі ісікке шалдыққан науқастардың сынамаларын зерттейтін орталық жоқ деп отыр. Сондай-ақ медициналық технологиялардың барлығы тозғанын айтады. Сондықтан науқастар шетелде емделуге мәжбүр дейді. Онкогематологическая лаборатория анализы для пациентов направляется в страны ближнего зарубежья. Науқастардың анализі шетелдерге жіберіледі. Дегенмен зертханаларды бізде де ашуға болатын еді ғой. Қазақстанда қатерлі ісікпен ауыратын адамдар химиотерапиядан бөлек өзге де қымбат терапиядан өтеді. Ал қабылданған шешім сауығып кету мүмкіндігін төмендетпек. Бұл өмір мен өлім мәселесі. Науқастарға бөлінетін қаржының қысқаруына Талдықорған қаласының тұрғыны орынбасар Серікбай да қарсы. Ол бұл сырқатпен ұзақ жылдардан бері күресіп келеді. Мұрындағы ісікті асқындырып алған жігіт оңтүстік Кореяда 2 жылға жуық емделген. Жағдайы жақсарды, алайда дәрігерлер әлі 5 жылдай күтіну керек деген екен. Дәрі өте қымбат, ол қарапайым химия нелерді алмай, қарапайым ғана аптекадан сатып алатын күнделікті дәрілердің өзі бір аптаның өзіне 300-400 мың құртып жатқан адамдар бар да. Сондықтан бұл өте ауыр, өте қиын. Неге сүйеніп бұл шешімді қабылдаған мен түсіне алмадым. Былтырға қарағанда биыл бізде онкологиямен ауыратындар аз десе, онда келісемін да. Бірақ жылдан жылға керісінше көбейіп жатқан нәрсенің ақшасын азайтуға деген бұл таза ақымақтық деп ойлаймын. Статистикаға сүйенсек, елімізде онкологияға шалдыққан 222 мың адам есепте тұр. Жалпы көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 7,1%-ға өскен. Меруерт Сабыртай, Мирас Анитов, Информбюро. Биыл күзде Алматыдағы автотұрақтардың бағасы өзгереді. Оған себеп қаладағы көлік санының көптігі. Мәселен, Алматы көшелерінде күніне 1 миллионға жуық темір тұлпар жүреді. Оларға 18 мың ақылы тұрақ қызмет көрсетеді екен. Тұрақ бағасын көтеріп көздеген мамандар осылайша автомобильдер санын азайтпақ. Дегенмен тұраққа жақын маңдағы тұрғындарға абонемент енгізу қарастырылған. Ал қаладағы автотұрақтың бағасы қаншаға өседі? Темір тұлпарға тізгіндегендер не дейді? Диана Тұрлыбек анықтап көрді. Бүгінде Алматы қаласындағы автотұрақтардың бағасы сағатына 100 теңге, ал Көкбазар аумағында 150 теңге. Тұраққа төленетін төлем күзде қымбаттайды, яғни бірнеше айдан соң баға өзгереді. Алматының халқы ең көп шоғырланған аудан мен базар және сауда үйлерінің аумағында автотұрақ құны әлдеқайда жоғары болады. Автотұрақ бағасын көтерілу себебі ол біріншіден заман талабы десем де болады, екіншіден ол Алматы қаласында қазіргі таңда 1 миллионнан астам автокөлік жүреді қаланың ішінде. Алматы қаласында ақылы коммуналдық автотұрақтардың саны 18 мыңға жетеді. Автотұраққа қою сұранысы өте көп. Сағатына 100 теңгені ауыстыру туралы, көбейту туралы қазір енді қарастырып жатыр. Ал бағаның өзгеруіне халықтың бірі келіскенмен енді бірінің көңілі толмайды. Дұрыс емес деп санаймын, өткені қала бойынша бай қарасақ көп машинелердің не положен жерге қойып кетеді өз машиналарын, өткені парковкалар саны аз, машиналар көп.
қала өсіп жатыр, сондықтан да парковкалар бар жағдай бойынша тегін болған дұрыс деп ойлаймын, немесе бір тиімді абонемент жасаса жақсы болушы еді деген ойдамыз. Көтерілу керек шығар енді. Мысалға мен бүгін бірінші Алматыға бардым. Ана жерге знак қойған. Иә. Бұрын айтпыр кісілерді алып келгенде түсіріп, міндіріп қарсы алуға сондай азап мүмкіншілік болған. Қазір ана жерге знак қойған тек қана паркқа кіресің, штопкасын түсіру үшін заттарыменен 300 теңге. Бұл деген масқара ғой. В принципе, нормально. Айта кетейік, Алматыда бұнымен қоса жақын маңдағы үй тұрғындары үшін ақылы тұраққа абонемент енгізу мәселесі қарастырылып жатыр. Оны сатып алған көлік жүргізушісі әр сағат үшін ақша төлемейді. Ал мотоциклдер мен электромобильдердің иелері үшін автотұраққа 50% жеңілдік қарастырылса, Ұлы Отан соғысына қатысушылар мен мүгедек жандар, зейнеткерлер, көпбалалы аналар мен мемлекеттік темір тұлпар тізгіндейтін азаматтар бұл қызметті тегін алады. Сондай ақ, бұдан бұрын автотұрақтар шлагбаум жүйесімен бақыланса, енді кедергісіз жүйеге көшпек. Бұл дегеніміз көліктің кіріп шыққаны камералар арқылы бақыланып отырады. Яғни көлік кептелісін азайтуға сеп болмақ. Диана Тұрлыбек, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы. Маңғыстау облысының балықшылары аулаған өнімді тапсыратын орын таппай сабылып жүр. Балықпен күн көретін Аташ кентінің жұрты батпақай мен шабақтарды көп мөлшерде тоңазытқышта сақтай алмаймыз деп отыр. Тонналаған өнім қабылдайтын жердің жоқтығынан халық шығынға батқандарын жеткізді. Әріптесім Махаббат Нұржанқызы балықшылардың жанайқайын тыңдап келді. Аташ кентінің ер азаматтары Каспий теңізіне күндіз-түні қармақпен ауыс алып күн көреді. Бірақ аулаған балықты өткізетін де сақтайтын да жер жоқ. Бұл мәселе балықшылардың бас ауруына айналған. Себебі заңды кәсіптен пайда жоқ, шығын көп. Балықты аулауға болады, тек оны тапсыратын жер жоқ. Тапсыратын жер болмағанын, оларда тартынып көп аулай алмайды. Халықтан қабылдасын. Сол кезде балықта күнделікті шиналады, ауланады. Мына балдардың бәрі де бас-басына жүрген бәрі де бәшерге тапсырар еді. Себебі кімге керек ол үйіме барып мен былшытып қалады деп саламын. Одан шығар 5-6 келелеп сатып отырамын ба? Балық аулау үшін жұрт лицензияны 4 айға 120 мың теңгеге сатып алады, бірақ теңіздегі су жәндіктердің барлығын қармаққа іле алмаймыз дейді. Сондай ақ балықшылар тек қана батпақай мен шабақтыны белгілі бір мөлшерде аулауға рұқсат берілетініне де наразы. Лицензияны мысалы маған кепалға 1 тоннаға берді, қазір ол жағы март, апрель, май, июнь 4 айға 1 тонна кепал беріп тұр. Ішінде 1 кило селедка де жоқ, сосын 10 тонна келге жазыпты. Енді ол білмеймін, суда сазан дейтіндерді жазбай, оларды неге жазбайсың десем, олар ақшалы дейді. Ал облыстық балық шаруашылығы басқармасындағылар кәсіпкерлерге ешқандай шектеу жоқ дейді. Өнім қабылдайтын арнайы орынмен балықшылар өздері келісу керек деп отыр. Балықшылардың кәсіпшілік балық аулау кезіндегі тапсыратын балықтарын қабылдау ол субъектілердің арасында өздерінің келісім шарттары болу керек. Субъектілер өздері қай уақытта қай жерде қабылдайтыны айтылуы керек. Субъекті өзінің өтініші бойынша лимит тұрады 11 000 тонна. Соған субъектілер өздері өтініш береді. Сізге ешкім талап етпейді, мынандай тонна алды, өзінің өтініші бойынша алып отыр. Ал көбі алатын килкімен кефальді алатын себебі оған бір ресурс төленбейді. Яғни тегін үкіметке. Ал қалған мына сазан, көксерке, басқа табан, басқа да балық түрлеріне оған азғантай салық кодексіне сәйкес бір ресурс төленеді. Шенеуніктер Каспий теңізіндегі балықтарды тор қоршауда ұстап көбейтуге ден қойып отыр екен. Аталған жобаға инвесторлар да табылып, ғылыми зерттеу жүргізу жоспарланған. Махаббат Нұржанқызы, Информбюро, Маңғыстау облысы. Елімізде балаларды спорт секцияларына қабылдау тәртібі өзгерді. Жаңа талап бойынша ол қыздарды енді кезекке қою ақпараттық жүйеде автоматты режимде жүргізіледі. Бұл туралы Туризм және спорт министрлігі хабарлады. Жүйеде баланың және заңды өкілінің аты жөні, спорт секциясының түрі, өтініштің нөмірі мен уақыты секундына дейін көрсетіліп тұрады. Сол мәліметтер бойынша реттік нөмір беріліп, орындардың тізімі жарияланады. Яғни кезек балалардың ата-анасының берген өтініші бойынша жас шектеулер ескеріле отырып, әр спорт секциясына жеке құрылатын болады. Орын ауыстыруға жол берілмейді, сондай-ақ биыл ішкі істер органдарының есебінде тұрған оқушыларға басымдық беріледі. Назарларыңызда Информбюро. Елімізде ЛГБТ-ға қарсы петиция 50 мың қол жинады. Бұл дегеніміз халықты алаңдатқан тағы бір өзекті мәселе жұмыс тобында қаралады деген сөз.
Ал бұған дейін көпшілік өтелалымды алып тастаумен бұрынғы уақыт белдеуін қайтаруды талап ету тиісті қол жинаған болатын. Заң бойынша мемлекеттік органдар 40 күн ішінде бұл мәселелерге қатысты бір шешім шығаруы тиіс, ал бір жынысты қатынастардың ашық және жасырын түрде насихатталып жатқанына Қазақстан ата-аналар одағының жетекшісі Бағила Балтабаева наразылық білдіріп петиция жариялаған еді. Автордың айтуынша, ұлдар арасында қыстеке, қыздар арасында еркек шоралар көбейіп барады. Сондықтан белсенді ЛГБТ-ны насихаттап жатқандарға заң бойынша тыйым салынуын және үгіт жүргізгендердің жазалануын талап етеді. Мәдениет және ақпарат министрлігі петиция қабылдағанын айтты, енді көпшіліктің өтінішін арнайы жұмыс тобы қарайтын болады. Қаш шығу керек. Ондай болмаған, мейлі әйел болсын, мейлі ер болсын, ондайға жол бермеу керек. Тосқауыл қою керек, еткені бұл қазаққа жат нәрсе, өте жат нәрсе. Сол себептен ЛГБТ-ларға мен қарсымын. Өзім жеке басым ондай адамдар жолықтырған емес, өз басым қарсымын. Еркек болып қалу керек, әйел болып қалу керек, өзің несі болу. Ақтөбеде 13 жастағы Кәрім Жетірудің денесі жер қойнына тапсырылды. Аутизммен ауыратын ерекше баланың денесі сенбі күні Елек өзенінен табылған болатын. Полицияның мәліметінше жеткіншек ешқандай жарақат алмаған. Сүңгірлер баланың мәйітін судың ішінен алып шыққан, қазір тиісті сараптама тағайындалып, қайғылы оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Еске салайық, Кәрім 4-ші маусымда ата-жесінің үйінен шығып, ізім-ғайым жоғалып кеткен еді. Жеңіл футболка киген баланың ауладан шығып, белгісіз бағытқа қарай бет алғаны бейне бақылау камерасына түсіп қалған. Ақыл есінде ауытқуы бар, сөйлей алмайтын ұлды полиция, құтқарушылар мен еріктілер бар бас-аяғы 500 адам күн-түн демей іздеді. Ол алысқа кетпепті, құтқару тобы баланы ата-жесінің үйінен шамамен 600 метрдей қашықтықтан тапқан. Қызылорда облысында кәсіпкерлерге қысым көрсеткен қылмыстық топтың мүшелері қамауға алынды. Олар ұзақ жылдар бойы адамдарды ұрлап, бопсалаумен айналысып келген. Ұйымдасқан топ қамқорлық көрсетеміз деп ойын сауық орталықтарының басшылары мен шаруа қожалықтарының иелерінен ақша алып отырған. Ең сорақысы талаптарын орындамаған азаматтарды ұрлап әкетіп, қоқан-лоқы көрсеткен. Қаскөйлерді құзырлы орган өкілдері ұзақ уақыт бойы қолға түсіре алмағандарын жасырмайды. Тек полиция мен ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлері біріккен арнайы операция барысында қылмыстық топтың мүшелерін құрықтады. Рекетерлердің өңірде болған өзге де қарулы қақтығыс пен қылмыстарға қатысы бар жоғы тексеріліп жатыр. Ұстаудың алдында оларға қатысты ұзақ мерзімді жедел іздестіру шаралары жүргізілген. Күдіктілердің қылмыстық әрекеттерін дәлелдеу олардың криминалдық байланыстарының көп болуымен қиынға соқты. Топтың негізгі мүшелері қамауға алынды. Атыс және травматикалық қару ірі мөлшерде қаражат тәркіленді. Тергеу қылмыстық кодекстің бірнеше бабы бойынша жүргізілуде. Абай облысында жаңа үйлердің құрылысы жанданған. Мәселен, биылдың өзінде өңірде 4000-ға жуық отбасы баспаналы болмақ. Сондай-ақ аймақта әлеуметтік нысандарда бой көтеріп, халық игілігіне кезең-кезеңмен берілуде. Жалпы облыстың әлеуметтік экономикалық дамуы қарқынды жүргізіліп жатыр. Әкімдіктегілер жұмысты тоқтатпай, өзге салаларда дамытуға күш салған. Абай облысының Шығыс Қазақстаннан бөлініп шыққанына биыл тура 2 жыл толды. Осы уақыттың ішінде аймақта атқарылған жұмыс көп. Әсіресе тұрғын үй құрылысы жанданып, биыл 4000-ға жуық отбасыға баспана кілтін табыстау жоспарланған. Жоғарыда аталған 7 сала бойынша жүйелі түрде тиісті жұмыс жүргізілуде. Іс-шараларды іске асыруға үлкен көлемде адами ресурстар мен қаржы тартылған. Бұл жұмыстың нәтижесінде білім беру, денсаулық сақтау, мәдениет және спорт инфрақұрылымы дамып, облыс халқының игілігі үшін жұмыс істейтін болады. 7000-нан астам жаңа жұмыс орындары ашылады және өңірдің экономикалық әлеуеті артады. Өңірде өнеркәсіп өндірісінің көлемі де артып, республика бойынша 4-ші орынға жайғасқан, бұл өте жақсы көрсеткіш. Әкімдіктегілер әсіресе әлеуметтік саланы дамытуға басымдық бергендерін жеткізді. 2 жыл деген облыс құрғанға қасқағым ғана уақыт, көп уақыт емес. Бірақ соған қарамастан облыстың экономикасының өрлеуі, халықтың әл-ауқат жағдайының жақсаруы, болашаққа деген елімізге, облысымызға салынатын инвестицияның көлемі, салынып жатқан құрылыстар, басқа да салалар жөнінде үлкен жұмыстар атқарылып жатқанын біз бүгін тыңдап бәріміз куә болдық.
Бұл өңірде 101 әлеуметтік нысанның құрылысы басталды. Нақтырақ айтсақ, білім беру, денсаулық сақтау, спорт, мәдениет нысандары алдағы уақытта бой көтеріп, халық игілігіне беріледі. Динара Ерболғызы, Информбюро, Абай облысы. Қазақтың жырауы, ақын сазгер Сүгір Бегендікұлының туғанына биыл 130 жыл толды. Мерейтойға орай Жаңаөзенде түрлі шаралар ұйымдастырылып отыр. Соның бірі шертпе күй шеберінің атына берілген саябақ ашылды. Артынша жыраудың ұрпақтары ас беріп ат шаптырды. Өмірінің соңғы күндерін Қызылсай ауылында өткізген бабамыздың ұрпақтарымен әріптесім тілдескен еді. Қазақтың жырауы Сүгір Бегендікұлының 130 жылдығына орай Жаңаөзенде конференция өтті. Ғалым зерттеушілер мен өлкетанушылар бас қосқан жиында сөз өнері талқыға салынды. Содан кейін мерейтой Қызылсай ауылында жалғасып, сазгердің рухына бағышталып Құран оқылды, ұлттық ойындар ұйымдастырылды. Қызылсай ауылының 65 жылдығы аясында жыршы, жырау, мақамшы, сазгер Сүгір Бегендікұлының 130 жылдық мерекесі тойлануда. Сүгір жыраудың ұрпақтарының демеушілігіменен өңірлік және республикалық деңгейде ұйымдастырылды. Екі күнге созылған шарада Сүгір Бегендікұлы атындағы саябақ та ашылды. Аллеяны салған кәсіпкер жыраудың өзі қолданған домбыраның үлгісінде арнайы ескерткіш орнатқан екен. Талай осы мына Али Тауанның асында 27 жасымда ескелді Сүгір атандым деп, ол Али Тауанның асында 500 ағаш үй тігіліп, ат пен табақ таратқан жер. Сол кезде де осы бірінші орын бас жүлден жеңіп алып, кәкелерімізден сүгірден баталарын алып қалған. Сол енді Аллаға шүкір содан тараған біздер ұрпақтарымыз. Шүкір енді қазір осы тойды бәріміз сол ат салысып жасап атырық. Елді мекен халқы таймен құнан жарысын және аламан бәйге тамашалады. Сәйгілік аттарды топқа қосу үшін Бейнеу ауданы мен Атырау қаласының атбегілері арнайы келген екен. Аламанда бейнеулік атбегінің алпауыт атты арғымағы топ жарып бас жүлдені қанжығасына байлады. Махаббат Нұржанқызы, Информбюро, Маңғыстау облысы. Абай облысында соңғы 50 жылда бір мектепте оқыған түлектер бас қосты. Ауылға құрмет атты шара республикалық түкпір-түкпірінен ғалымдар мен дәрігерлер, кәсіпкерлер мен спортшылар, сондай-ақ құқық қорғау саласының қызметкерлері жиналды. Олардың барлығы да Қызыл Кесік ауылының тумасы. Жиында елді мекеннің әлеуеті мен өркениетіне қатысты біраз мәселе талқыланып, жастарға білім мен тәрбие беру сөз айтылды. Іс-шараның негізгі мақсаты да осы болған дейді ұйымдастырушылар. Айта кетсек, басқосу аясында ауылдағы мектеп пен кітапханаға қазақ тілінде жазылған әлемдік классикалық әрі танымдық 200 оқулық тарту етілді. Сонымен қатар жастар арасында спорттың бірнеше түрінен ойындар өтті. Ұйымдастырушылар бұл іс-шараны дәстүрлі түрде жыл сайын өткізуді жоспарлап отыр. Қазақстан кез келген түкпіріндегі осындай жастар осы руханият пен ұлттық құндылықты сіңіріп, бойларына сіңіріп, рухтанып шықса, олар ертеңгі қоғамда мемлекеттік қызметке болсын, қандай бір қызметке болатын болса, бұлар поляны еріксіз осылар алады. Бүгінге осы, аман сау болыңыздар.